Қайырлы күн. Мен мына бір керемет айтқым келіп отыр. Қараңыздаршы, мен 3 жыл бойына мына нафазалинді күніне 6 рет 7 рет шашып жүрдім да, и маған бір айға дәл осы нафазалиннен 5-6 кететін. И ойлаңыздаршы, мен 3 жыл бойы дәл осыны шашып, менде гайморит бар. Гаймориттен қиналып жүретінмін. Осы болмаса менде уже не ұйықтай алмаймын, не дем ала алмаймын, не тамақ іше алмай қалатынмын. Жақында ғана бір туысым осы бір дыхательный элемент дейді екен, тыныс алу элементі, осыны предлагать еткен болатын, италиялық екен. Made in Italy деген жазуы бар. Міне қараңыздаршы, итальяндық препарат деді. Бұдан водяной пар жасайсың, суға тамызып 3-4 каплясын, и соны жатар кезде иіскейсің, және жатар кезде мұрынға жағады екен, сосын тамақтарға жағады екен. Солай мен тоқтатпай 10 күн бойы қолданым. И прикиньте, мына уже нафазалин, нафтизин мен уже пайдаланып жатқан жоқ. Міне бүгін уже 4-ші күн болды ма, мүлдем бұны